Біздің әлем көп деген таңғаларлық жан-жануарларға толы. Түрлі түсті балықтар, керемет құстар, әдемі сүтқоректілер, тіпті адам сенгісіз жәндіктер де көп. Ерекше жануарлардың көп бөлігі тропикалық аймақтарда өмір сүргендіктен, сіз оларды өміріңізде кездестірмеген болуыңыз мүмкін. Міне сондықтан да осы әдемілігі айналып кеткен сұлу жануарлармен менің арнамда танысатын боламыз. Сәлем, құрметті көрермен! SHAKAMURO-ның арнасына қош келдің! Бүгін біздің арна сіздердің қолдауларыңыздың арқасында 10,000 көрерменге жетті. Сол үшін сіздерге көп рахмет! Белсенділіктеріңізді осы жерден тоқтатпай, пікір жазып, лүпіл басып қойыңыздар. Ал жаңадан қосылған көрермендер қызықты видеоларды жіберіп алмас үшін арнаға жазылып қойыңыздар. Және де біздің отбасыға қош келдіңіздер. Жұмақ құстары. Атауына қарамастан, бұл керемет құстар жер бетінде кездеседі. Олар қарапайым, қарға, сауысқан, торғайлардың алыс туысқандары болып келеді. Әрине, бір қараған адамның осы сұлу құстың қарғамен ағайынды екеніне сенуі қиын. Жұмақ құстарының мақтанышы мен сәні болып саналатын ашық жарқын қауырсындары бар. Бұл құстар жайлы көп деген аңыздар да кездеседі. Сол аңыздың біреуінде бұл жұмақ құстарының аяқтары жоқ. Ол тіпті ағашқа қонбайды, өмірінің соңына дейін аспанда ұшып, тек жауған жаңбыр тамшысымен қоректенеді. Ал балапанын аталық құстың арқасында жұмыртқалайды деп есептеген. Әрине, бұның бәрі жалған. Жұмақ құстарының аяқтары бар. Және олар жер бетіне қонып өмір сүреді. Осы құстың 45 түрі бар. Және олардың барлығы Жаңа Гвинеяның жанындағы аралдарда өмір сүреді. Жұмақ құстары сары, қызыл және көк түсті әдемі қауырсындардың егерлері. Олардың арасында қара түсті қауырсыны бар құс түрі де кездеседі. Соның бірі алты қауырсынды жұмақ құсы деп аталады. Оның басында алты ұзын қара қауырсын бар. Бұл құстардың тағы бір ерекшелігі неке бие кезінде аталық құс өзінің қанаттарын жайып аналық құстың алдында дөңгеленіп билейді. Құдды бір зырылдауыққа ұқсас. Адамның бейімен салыстырғанда сізге қайсысы қаттырақ ұнайды? Астыға пікір қалдырыңыз. Дарба бақа. Бұл бақаның қауіптілігі жөнінде алдыңғы видеоларда айтып өткен болатынбыз. Кіп-кішкентай сүйкімді болған бұл бақа бір қарағанда өте әлсіз болып көрінеді. Бірақ бұл тұжырым қате. Өйткені бұл бақалар өте қауіпті және олар әлемдегі ең ұлы тіршілік иелерінің бірі. Бір бақаның уы 10 адамды мерт қылуға жетеді. Сондықтан да осы бақаны кездестірсеңіз, әдемілігіне қарамастан сақ болыңыз. Ал сізді улау үшін ол тістеп те әуре болмайды. Себебі қауіпті токсиндер оның терісінде бөлінеді. Сондықтан түрлі түсті әдемі болған бұл бақаны сипамақ болып терісіне тисеңіз, жүрегіңіздің тоқтап қалу әсерінен мерт болуыңыз мүмкін. Қуанышқа орай, бұл бақа тек Орталық Американың қалың ормандары мен оңтүстік Африкада мекен етеді. Оны басқа бақалардан ажыратып тұратын өте айқын түсі бар. Менің алдыңғы ең улы жануарлар жайындағы видеомды көрген болсаңыз, бұл бақаның басында улы болмай туылатынын және уды басқа жәндіктермен қоректену арқасында түзетінін білесіз. Ал сол у бақаның өзіне ешқандай зиян келтірмейді. Оның себебін тіпті ғалымдар да білмейді. Агама ситана. Агама кесіртке тұқымдастарының ең айқын түсті түрі болған агама ситананың ерекшелігі оның жарқын түсті мойнында. Оның мойны бірнеше түске боялған: көк, қара, қызыл. Әрине, ол өзінің әдемі болған мойнын әрқашан жұртқа көрсетіп серуендемейді. Себебі көшеде көршілеріне мақтанып жүрген бұл кесіртке жылтыраған мойнына қызыққан жыртқышаңдардың азығы болып кетуі мүмкін. Олар бұл сұлулықтарын тек ерекше сәттерде қолданады. Әрине, сіз түсініп тұрғандай, бұл кесіртке өзінің мойнын жарын таң қалдыру үшін қолданады. Адам болсын, жәндік болсын, жануар болсын, әйтеуір осы барлық еркектер әйелді таң қалдыру үшін не істемейді? Ал егер оның таңдаған жарының мінезі жылан секілді болатын болса, оның қашудан басқа амалы жоқ. Агама ситама қалың емес ормандарды және тастақты жарларды мекен етеді.
Олардың отаны Индия, Шри-Ланка және Пәкістанның батыс аумақтары. Ақ арыстан. Ақ арыстан аңыздарда таралған бір халықтың жақсы ертегісіне ұқсайды. Көп уақыттар бойы осындай аппақ арыстанды жоқ, немесе біреудің жақсы құрастырған өтірігі деп есептеген. Себебі 20-шы ғасырдың соңына дейін ешқандай ғалымдар бұл арыстандарды ұстай алмаған. Ақ арыстандардың арасында өлім-жітім көп кездеседі. Олардың басты проблемасы түсі болған. Өзінің аппақ болған түсіне байланысты, олар аңшылық барысында олжасына байқаусыз жақындай алмаған. Ағайу сияқты жер шарының солтүстігінде мекен етсе, немесе қарлы аймақтарда аңшылық жасаса, ақ түс арыстандарға қолайлы болар еді. Бірақ Африка саваннасында тек зиянын келтіруде. Сондықтан да осында өте сирек арыстандар тек 1975 жылы ашылған. Осындай керемет, бірақ әлсіз арыстандардың пайда болуына альбинизмнің қатысы жоқ. Бұл ақтық лейкизм деп аталатын генетикалық ауру себебінен туындаған. Соған қарамастан, бұл аппақ керемет арыстандар табиғаттың қателігі емес. Алланың қалауымен жаратылған тіршілік иесі, ақалтеке жылқысы. Жылқылар қазақ тұрмысы мен өмірінде байырғы кезден бері өте маңызды орын алған. Олар жеті қазынаның бірі. Ол жайлы мінсең көлік, ішсең сусын, жесең азық деген сынды нақыл сөздер айтылған. Бұл жануарлардың өте сұлу екеніне ешкімнің де күмәні жоқ шығар. Әсіресе жылқылардың ішінде ақалтеке жылқысы өте әдемі болып келеді. Ол ежелден бері келе жатқан таза тұқымды Сайгүліктің түрі. Оны 5000 жыл бұрын қазіргі Қазақстан, Түркменстан аумақтарында қолға үйреткен. Ақалтеке Сайгүлігін басқа жануарлармен шатастыру мүмкін емес. Оның ерекшелігі ұзын арық аяқтарында, денесі артық майсыз, құлақтары тік, жіңішке мойын. Және ең кереметі оның жылтыр жұмсақ терісінде. Оның терісін жібек матамен салыстыруға болады. Күннің сәулесімен шағылысып, өте ерекше болады. Осындай керемет жылқыны ең әдемі жануарлар қатарына қалайша жатқызбауға болады? Оның бағасы да сұлулығына сай. Лағыл құс. Бұл құс торғайдан шамалы ғана кішкентай. Ал түсі лағыл тасы секілді қызыл тектес. Оның ашық түсі тек қауырсындарында ғана емес, аяқтары мен тұмсығында да орналасқан. Ал тұмсығы денесіне сай емес үлкен. Сол үшін де ол құдды бір мультфильмнің кейіпкері секілді. Өте сұлу құс. Және бұл құстар майда балықтармен қоректенетін болғандықтан кішігірім өзен көлшіктердің айналасында өмір сүреді. Олар оған қоса маса, шыбын секілді жәндіктерді де азық етеді. Ол сұлу ғана болып қоймай, зиянды жәндіктерді жоятын пайдалы құс. Қарақал немесе қарақұлақ. Менің ойымша барлық жабайы немесе үй мысықтары өте сұлу болып келеді. Барлық мысық тұқымдастар өте сұлу болғанына қарамастан, бүгінгі топтамаға мен қарақалды қосуды ұйғардым. Сіз қарақалды құлағындағы түгіне қарап, сілеусінмен шатастыруыңыз мүмкін. Ағайынды жануар болғанымен, екеуі екі бөлік мысық тұқымдасына жатады. Қарақалдың биіктігі 0.5 метр, салмағы 20 кг, ал дене ұзындығы 1 метрге дейін жетуі мүмкін. Оның ерекше құлақтары, үлкен көздері, сүйкімді түріне, жылтыр терісіне қарай отырып, қарақалды ең әдемі мысық тектес жануарлар қатарына жатқызсақ болады. Осы сұлулығы үшін әлемдегі бай адамдар қарақалды үй жануары ретінде ұстағанды ұнатады. Қазақстанда Маңғыстау облысында Үстіртте, Бозашы, Маңғышлақ, Түпқараған түбектерінде Қаражарық, Бостанқұм, Сеңгірқұм, Сам, Матайқұм және тағы басқа құмды аймақтарда мекендейді. Бұрын солтүстік Қызылқұмда да кездескен. Енді бір өкініштісі, бұл керемет жануарлар жойылып кетуі мүмкін. Олар халықаралық қызыл кітапқа енгізілген. Мадагаскар кометасы. Сұлу құстар жайлы, қос мекенді бақа жайлы, тіпті сүтқоректілер жайлы айттық. Енді жәндіктер әлеміндегі сұлулыққа да назар салайық. Мадагаскар кометасы әлемдегі ең әдемі көбелектердің бірі. Ол көлемі жағынан тек азиялық атлас көбелегінен ғана ұтылса керек. Бұл көбелекті аты айтып тұрғандай Мадагаскарда ғана кездестіруге болады. Оның қорықтардан бөлек мекен ететін аймақтары адамдардың кесірінен азайып келеді. Оған қоса осы көбелектің жұмыртқасын сол аймақтың тұрғындары жинап, шет елдерге сатуда.
Сол себепті бұл керемет жаратылысты тек арнайы зообақтардан ғана кездестіруге болады. Видеоны аяқтамас бұрын тағы бір ерекше сұлу құсқа назар аударайық. Ант қоразы. Ант қоразы Ант таулы аймақтарындағы тропикалық ормандарда және Боливия, Перу, Венесуэланың айналасындағы өзендерде мекен етеді. Өз ұясын тек таудың бөктерлерінде соғатын бұл құстарға таулы аймақтарда өмір сүру өте маңызды. Өзінің ашық түсіне қоса, бұл құс басындағы ерекше иракез тектес шашымен мақтана алады. Оның иракезі тіпті тұмсығының үстіне шығып, толық жауып тұрады. Соған орай, оның тұмсығы өте жұмсақ болып көрінеді. Осындай ашық түсті болғаннан кейін, бұл құстар әрдайым жыртқыш аңдардың шабуылына дайын болуы қажет. Ал аналық түрлерінің түсі қоңыр болады. Сол үшін де ол ағаш арасында тез тығылып қала алады. Байқұс аталық түрлер аналыққа ұнаймыз деп осындай сұлулық құрбандығына барған. Ай қыздарай, не істетпейсіндер е? Жануарлар тіпті жәндіктер әлемінде бәленің бәрі нәзік жандылардан болып тұр ғой. Ал еркек байқұстар ұрпақ қалдыру үшін барлығына дайын. Тіпті басын да жегізеді, қанын да ішкізеді. Ендеше құрметті көрермен, бүгінгі сұлу тіршілік иелері жайындағы деректер соңына жетті. Ал сіздер арнаға жазылмаған болсаңыздар жазылып, лайк басуды ұмыт қалдырмаңыздар. Сіздермен бірге болған SHAKAMURO. Келесі қызықты бейне жазбада кездескенше, қош сау болыңыздар.